Русияның мақсады тек Украина дегілді, бұтын Балтық қара деніз регионыдар. Бұны регион мемлекетлерінің сабық етекчелері или Курошево вақтында президент Петро Порошенко білдірді. Иштракчелер глобаль хавсызлық меселелеріні, халқарау құқ қайдылерінің бозылуларыны музыкере етті. Порошенко Балтық ве қара деніз регионының мемлекетлеріне Украинаның топрақ бұтынлігі ве мұстақылігіне қол тұтқанлары үшін миннедар лығына білдірді. Бұның іле Минск анлашмалары еріне кетірілмегенде Русияге қаршы санкциялар сақланылмасының әмиетіні қайдетті.